сәлемдесу. Ортада қазиту құрамасы Орал. Жетінші аймақтанбыз, Орал қаласы. Еркелеп туып өскен жайықты жағасы. Таптаза ауасы, жап-жасыл даласы. Көзіңнің қиығын сап, тамсана қарашы. Түнгі қала кешінің шамдары жағулы. Ғажайып бұл қаланың талғамы жоғары. Көңілді әрбір жері құлаққа бұны түй. Себебі бұл біздің Орал. Әдебиетке өте жақын халық. Неге десеңіздер, біздерге орыс әдебиетінің майталмандары біздің қаламызға келіп кереметтей шығармаларын жазған болатын. Ал қазақ әдебиеті де біздің жастарымыздың аузында. Бұл тек хрестоматиясы ғана. Артқа қарай тұрған то. Кімсің? Мексикан то? Не істеп ішсің? Экспо. Кішкене ертерек келген то. Ананың басындағысын қарашы, отаутымның тарелкісі ятты. Ұялмайсыңдар ма? Ертен Экспо 17 келе жатыр. Бүкіл мемлекет біздің елге келеді. Етіп әзілдей беретін болса, кермей қалады ғо. Ренжеме енді. Қалай, стоп тұрма, стоп тұрма. Таныс болайық Оралдан. Есімім Дәурен, 94 жылғы болам. Жиналыстан шығып келе жатырған үлкен ағалар. На бәге дейм, кім бірінші сол бірінші, кім соңы сол шошқа дейді ал. Қой, сәке, жас балдарға сабы үйтіп жүгін жүрмей жүрмей жүрмей. Достар, негізі қандайда бір уақытқа қарамастан салық комитеті, өрт сөндірушілер және де полиция қызметкерлері дүкендерді тексеріп әуреге салады. Өмір алма кезек, жаңа жыл кеші дәл жаңаға атап өткен тексерушілер дүкеннің алдында. Ал сағат 11-ден кейін алкогольдік сусындар сатылмайды. Сендер. Не керек? Шампанский. А? Шампанский. Қалай есіме атырмын? А? Шампанский. Сағат біле берсен, 11-ден кейін алкогольдік сусындар сатылмайды. Өзім жауап беремін ғой. Жоқ, бізге ертең салық комитеті келеді. Салық комитеті келмейді, өзіміз жауап береміз. Өрт сөндірушілер келеді. Ешкім жоламайды, ешкім тексермейді сіздерді. Нешеу керек? Үшеу. Төртеу. Бесеу болса? Бітпейтін шығарсыңдар бұл жерде енді, а? Бесеу болса енді. Гуля, гуль! Маған қара! Қара! Өздері келіп тұр ма? Аяз ата мені хатымды алған екен ғой! Біздің арманымыз орындалды, кел, кел, суретке түсіріп алшы мені. Онда сен қағаз мен қалам алып кел. Не үшін? Енді келісім жатқа отыра алмаймыз, хатырасын. Мың 1952 жыл. Қазақ СССР-і. Ол кездегі Оральск қаласының белгісіз бір совхозының кезектен тыс бір съезді. Менің қойымның жүні қайда? Қойымның жүні қайда? Мырзалар, мырзалар, мырзалар. Тыныштық сақтайық, мырзалар. Коммунист Рысқалиев үлкен қылмыс жасаған. Ек қап жыңғырлаған. Жыңғырлаған! Тұр. Мырзалар, коммунист Рысқалиев орныңыздан тұрыңыз. Коммунист Рысқалиев орныңыздан тұрыңыз. Ол тұрды. Бар осы ма? Иә. Әй! Әй, сен бүгін ек қап жүндірладың. Ерте үш қап жүндірлайсың. Бір сүгін мемлекетін задап? Мемлекетін задап! Тұр,
тұр. Коммунист Жұмабаев. Коммунист Жұмабаев, мемлекеттік суды іше бермеңіз. Шөлдеп тұр мен, мағадан бері. Шөлдеп тұр ғой енді. Әй, біле білсе, нағыз коммунист жанұясын қорғайтын адам. Әй, нағыз коммунист жүн ұрламайтын адам. Әй, нағыз коммунист әйелінен қорпайтын адам. Нағыз коммунист елін қорғайтын адам. Әй, сен біле білсең деймін, а? Бірдай партияның намысын қорғап жүрген адамдармыз біз. Совет өз шешімін қабылдады. Коммунист Жұмабаев, коммунист Расқалиевке өлім жазасы. Бұған өлім жазасы да! Мә? Өлгеннен кейін секіріп бір-екі шірет онда. Ұрсай, неге олай істейсің деп өлгеннен кейін? Ашуланып қалайып, сөйлесе. Жоқ, бұған жалақысын бермеу керек. Мен қарсымын. Мен қарсымын. Никак қой қазақ баласы, никак да орысша сөйлемесін. Біздер бірінші рет жоғарғы лигада болғандықтан, өзімізде бірінші рет той жасап, тілек айтып тұрған той иелері секілдіміз. Айтуға толқып тұрмын енді. Барлығы ішімде енді. Енді бағаларды өздерің беріп жатарсыңдар.